киелі де шежірелі Жамбыл өңірінде еңбегімен, игілікті ісімен халықтың жүрегінен орын алған айтулы жандар аз емес. Солардың қатарында бар қажыр қайратын туған жеріне аямай жұмсап, іскерлігімен елге ерте танылған азамат бүгінде қазыналы жасқа жеткен тараздық белгілі кәсіпкер Араб Нұралиев. Мен балалық шағым мынау Жамбыл ауданында Жамбыл колхозы деген қазір Жамбыл участогы сол жерде өтті. Балалық шағым сол жерде бастауыш мектепте оқыдық. 1944 жылы ол дүниеге келгенде әкесі Нұралының қуанышында шек болмады. Бірақ тағдырға не шара, көп ұзамай өмірден өтті. Әкеден 9 айында қалған екен. Сонда менің өзім анам менен анамның шешесі әжем екеуі тәрбиелеген. Сөйтіп сол балалық шақтың бәрі сол жақта өтті. Мынау шіркін әкесі бар балаларға таңырқап өстім. Содан сол аналарым, сол мен кішкентайымнан сол менің аяқ киімімді есіктің алдына ел кісілер келетін жерге көрсетіп, біздің үйдеде ер азамат бар деп солай өсірді. Сол жас кезімнен бастап мынау дастарханға ер азамат бата береді деп сол жастайымнан сол батаға да үйреткен. Сол екі адам екеуі екі жағымда отыра қалады да менен бата сұрайды, ал мынаны айтасың, мынаны айтасың. Мен соны айтамын. Сол сөйтіп жүріп сол екі адам мені өте керемет тәрбиеледі. Араб аға балалық шағын жиі еске алады. Оның жадында мәңгі сақталып қалған соғыстан кейінгі ауыр жылдар жүрегін сыздатып, өзегін өртеп, қимас жандарға деген сағынышын үдетеді. Жасаған жақсылық қанша уақыт өтсе де ұмытылмайды. Өткен ғасырдың 32-ші жылдарындағы алапат зұламатта талай адамның ашаршылықтан аман қалуына сеп болғандардың бірі Нұралы Туғанбайұлы, дейді көнекөз қариялар мен оның ұрпақтары. Қысылтаяң заманда бір-бірін таба алмай алған заманда, сұм соғыс талайдың түбіне жеткен заманда бір-бірімізден ажырап қалғандардағы уақыттар болған. Ашаршылық кезінде қазақ халқының жартысы қырылғанда да біздің дәулеттеріміз шығынсыз болмаған. Нұралы атамыз, Беспе атамыз деп араб көкеміз арқашында айтып отырады. Мұны екеуі сол ашаршылық заманында екі колхоз елді алып қалған осы сұм ашаршылық қиыншылықтан деп. Сол қиын заманда менің Раушан анамнан қалған бір әңгіме құлағымда, үйде тамақ бітіп атамыз біреудің жаласымен қалық жауы болып айдалып кеткен кезде осындай кетіп бара жатқанда, Раушан, басыңа қиыншылық түскенде сол жолдастарға бар, жаттарға бар деген өсиетімен сол кезінде мынау Жамбыл колхозында бастап болып тұрған Нұралы атамызға барып нақты көмек алған жағдайларын бізге айтып берген кездері әңгімесі құлағымызда. Осы күнге дейін сол әкемді көп кісілер сыйлап, пәленшенің баласы екен ғой деп барған жерімде атып қойын сойып құрмет жасайды. Сондықтан мен қуанамын сондай әкем барлығына. Мен әкені көрген жоқпын. Сол ананың ғұрурында қалдым, ананың төсінде қалдым. Анам тәрбиеледі, анам тәрбиеледі. Бала кезімде менің арманым енді екі әжем мен анам әкемді айта бергеннен кейін мен әкеме ұқсасам деп ойладым. Солай
әкенің айтқан сөздерін анамның. Сол әкеге ұқсасам, сол сияқты халық сыйлайтын кісі болса, кісі болсам, халықтың кісісі болсам дейді. Анасы Ажархан ақылды, ажарлы, еңбек қоржан еді. Жетімдікті көрмедім десе де, әкенің орны қашанда бөлек еді. 11 жасында етінің тірілігінен болар балшық илеп, кірпіш құйып күн батқанша тыным таппайтын. Алғаш рет қос анасын жетектеп, үлкен үйдің табалдырғын аттағанда, жас өспірім баланың көзіне жас келіп, мен де жетілдім дегендей кеудесін мақтаныш биледі. Жас кезімде 11 жас, 12 жасымда осы үйдің кірпішін құйып, әжеміз екеміз. Әжем, ол анамның анасы сөйтіп, елден қалмай, ел соққан үйді бізде соғақ деген талпыспен. Күніге жаңағы 200-300 кірпіш құямыз. Кешке қарай сағат 5-тен кейін мен тартамай қалам кірпішті. Сөйтіп ұйықтап қалам. Күнде сол қайталана береді. Сөйтіп жүріп, осы тамның кірпішін құйып, осы тамды соқтық. Ал енді осы үйді, қарашаңырақта осы өшірдегі үйде менің жастығы өмірім өтті. Өзімнің қазір мынау жарым Күләшті де, Күләшті ауысы үйге бірінші рет кіргіздім. Ол үйге бітіріп кірген кезде осы Күләш бірге кірді осы үйге. Содан бері мұны жаман емес, ыстық көрінеді. Осы балаларымның бәрі осы қарашаңырақта дүниеге келген, кіндік қаны өшірге табынған. Сондай мен үшін ыстық. Бұл үлкен қарашаңырағым. Жасынан елгезек болып өскен бала Араптың ерлікке тең ізгілікті ісі әлі күнге дейін ел аузында. 50-ші жылдардың ортасында басын қатерге тігіп, пойыздың соңғы вагонынан 2-3 қап нанды алып үлгеріп, інісі екеуі бүкіл ауылды қамтамасыз ететін. Еңбек жолын әуелі өзі туып өскен Жамбыл ауылында сушылықтан бастады. Одан кейін біраз уақыт жүргізуші болып істеді. Шымқаладағы сауда техникумына түсіп, Мәскеудегі кооперативтік институтта білімін жалғастырды. Қазақтың өзі жақсы кісіге бір кісілік орын бар деген нақылы текке айтылмаса керек. Араб Нұралиев қай жерде қай ұжымда қызмет істесе де, іскерлігі мен алғырлығының арқасында биіктерге көтерілді. Араб Нұралиев ұлтымыздың көптеген белгілі азаматтармен араласып, сыйласып тұрады. Солардың бірі есімі елімізге кеңінен танымал ғалым, Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының академигі профессор Рахым Оразалиев. Туған жерін сүйген арабтай азаматтың құрметіне жаңадан шығарған бидай сортын араб деп атады. Бәрлідеме қойын сол 80% сол сорттың нандары Ересейде, Украинда, Орта Азияда, Қазақстан түкпір-түкпірінде соның мына бір 77-ші бір сортты атын кеше ғана осыдан бір ай бұрын осы тойға арнап, араб сияқты құдам арнап, үлкен қазақтың бір ардагер азаматы деп араб деген ат қойдық. Бидайдың аты, нанның аты. Осы араб сияқты сорттың көлемі мол болсын, осындай кеудесіне арбақта жаңағы жарқырап тұрсын, осындай араб сияқты азаматтар қазағымызда, елімізде мол бола берсін деген менің үлесім. Араб Нұралиев кезінде Төлеби бабамыздың кесенесіне бір айдан астам жөндеу жұмыстарын жүргізіп, көрсе көз тоймайтындай әрлеп, әсемдеп, жұмыртқадай ғимаратқа айналдырды. Жөндеу жұмыстары біткен кезде маңайдағы адамдарды, қарияларды шақыртып, мазар басында бірнеше мал құрбандық шалып, баба аруағына бағыштап Құран оқытты. Оған Ташкент және Қазақ қоғамының басшылары қатысып, Арекеңнің ізгісіне, азаматтығына ризашылықтарын білдірді. Бір кісілерменен сол мен неге бардым Ташкентке. Барсам, жаңағы Шайхантаур ауданы Төлеби атам сүйерді екен. Кіріп келатқанда Шайхантаур ата деген кісі жатыр екен оң жақта. Төр жағында Төлеби атамыз, мынау тұсында ислам университеті екен.
қарасам, барып қарадық, көрдік, Шенгелбай деген кісі шырақшы екен. Сол кісіге барып, атаның басына Құран оқытып, айланып, былай қарасам, ескіріп, шатыры да, іші де жарылып кеткен. Соны мен айттым ол кісіге, мен осы жүндісін болама, келіп, күлді ол кісі. Талай адамдар айтады, келеді, келеміз дейді оның, мен оның нәтижесі болмайды деді, күлді. Жолдасым жәнінде менің күләш деген екеміз отырып, біз жасайықты. Сіз сеніңіз, мен келем жағдайдан кейін. Күлді, кесеңіз есік ашық деді. Содан мен бүйірде, мынау Сиқылы Сапқозын директор болған Ақтанбердиев, Сәлкен деген кісін ала бардым. Ол кісі, мен өзім Сиқым деген елмін, ол кісі Жаныс, мен айттым Жаныс атамызға баратырмыз, ол кісі бірақ бүткіл қазақтың атасы, елдің атасы. Сондықтан жүр деген ол кісі қуана қарсы алды. ...1996 жылы әке шешесіне дүркіретіп ас берді. Оған республикадан белгілі өнер адамдары, айтыс ақындары, ғалымдар қатысты. Үлкен жиынға көршілес өзбек, қырғыз республикаларынан да көптеген қонақтар келді. Бақдәулет бірлігі бар жерге келеді. Ажархан апай келіні Күләшті қызынан артық көріп, сыйлап өтіпті. 30 жылға жуық уақыт бірге тұрған кезде ол кісімен бір рет сен дескен емес екенбіз деп Күләш апай сол жылдарды сағынышпен еске алады. Шіркін ай, әкем болса, әкем болса деп. Сөйтіп кейін үйленгенде мынау жолдасыма да айтам. Ей шіркін ай, мен әкемді не қылмадым, әкем деген сыйлайды. Қайындай жерге барсам ол кісіні сол нұрандың баласысың ба деп дастарханын кең жаяды. Сөйтіп жүрген кезде балаларым айта беріп, қазақ әкем айтыпты балаларға. Бұл әкесін айта береді. Тур әкесіне 100 жыл болды қазір. Осыған айтайық деп, жолдасым, менің Күләш, маған әңгім айтты. Қарасақ, ол кісі 1896 жылы туған. 1996 жылы 100-ге келді ғой. Мұны 100 жылдығын берейік енді. Бұл әкем дей береді, ол кісінің бір арманын орындайықшы деп, бірінші жолдасын бастаған балаларға, балаларымынан. Сен мен келістім, дұрыс айтасыңдар деп қуанып, сондықтан біз сол енді 96 жылы, 95 жылы шешем қайтыс болды. Тақырғанымыз бұнан да енді 96 жылы ас беру керек шешеме. Сөйтіп қарап тұрсам, әкемнің 100 жылдығы кетті. Жамбыл ауданының бір жағынан әкімнен жер сұрап алды. Сөйтіп 100 үй тігіп, үлкен жиын жасадық. Қазақстан бойынша ақындар айтысы болды. Қазақстан бойынша күрес болды. Бәйгі болды. Бәйгіде 112 ат қатысты. Сол Абайда келген ат екінші келді. Мына Байзақ ауданында бір көп байталы бар екен, сол бірінші келді. 1 км алды. Сондай болды. Көп бар бердік. Концерт болды 2-3 күн. Оның кейін менің басқа ойым осы Жамбыл облысындағы үлкен ақсақалдарға, ветерандарды бір икарус алып, сол әкімияттың алдында апарып, 2-3 күн сол кісілерді сол жайға апарып демалдырдым. Көрді ол кісілер, штабқа отырып, ол кісілерді қызықтады. Қоғамдық жұмыстарға белсене араласатын Арап Туғанбайұлы, елімізде қолға алынып, жүзеге асырылып жатқан игілікті істер туралы ризалығын мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа өлеңмен жолдаған болатын. Халқыңыз теңіз, теңіздің басы бұлақтан, сіз бұлақ. Сізсіз бізді апаратын бақытқа, сізсіз бізді жетелейтін жұмаққа, сізсіз бізді көтеретін көкке де, сізсіз бізді жазатығын дерттерден. Алла жар боп, тілден көзден сақтасын. Бақытты болыңыз, бақытты еткен халқыңызбен бірге теңдесі жоқ елбасымыз нұраға. Таяуда Қазақстан Республикасы кеңсесінің бастығы Махмұт Қамысбековтен Арап Нұралиевке хат келді. Онда былай деп жазылған: құрметті Арап Туғанбайұлы,
жақсы тілектеріңіз жазылған батаңыз мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа көрсетілді. Президент сізге өз алғысымен зор денсаулық пен бақыт тілеген сәлемін жеткізуді тапсырды. Батаңыз қабыл болсын. Қазіргі енді осы жағдайға біз арып қашып көп жете қалған жоқпыз айналайын. Өмірдің өзінің арпалысы көп, толқыны көп, бір асу, бір берес, сонда белестің бәрінен өттік, Құдайға шүкір деп ойлаймын. Енді 50 жыл отандасып, осында қалға жеттік. Бұдан бұрын мен мәселем үйленген кезімізде, бірі бар, бірі жоқ дүние кезеді ол кезде, біздің үйленген кезімізде. Аллаға шүкір деп айтам, қазір екі қызды тәрбиеледім. Барлық жағдай жаман емес. Қысқаша келгенде, өзіңмен, өз семьяңмен ынтымақты, берекелі бірлік болса, оттың басында бәрі болады. Екі қызды тәрбиеледім. О балаларды оқыту, о балаларды орнына қою, араб екеуміз оңай болған жоқ, жаным. О кісінің қызметі бар, өзімнің жұмысым бар, оттың басы бар, келіп істейтін ауқатың бар, тіршілігің бар үйдің, соның бәріне төзімділік керек. Ал енді олай болмайды, олай болмайды десең, бәрі болмай кетеді. Сондықтан бәріне қай уақыт болса ынтымақтасып, ақылдасып, барлық нәрсені шештік. Біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі, солар жайлы ағайын жұрт не білесің сен ұзын. Олар жайлы айтылмайды бейік бейік мін. Ақиқат пен шындық өзіздің жебезі. Олар жайлы айтылмайды бейік бейік мінбеден. Өйткен олар ақиқат пен шындық өзіздің жебезі. Біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі, біздің елдің жігіттері, ұлы мұхит кемесі. Осы елден бақ пен қызыр қашпас екен деп тілеймін. Сал жерін түзеп жүрген шегесі. Осы елден бақ пен қызыр қашпас екен деп тілеп. Осы елдің осал жерін түзеп жүрген шегесі. Жайлы білгін келсей, ордасына кіріп көр. Солар жүргін соқпағы жылмен, дәтің барса жүріп көр. Ерте туып, еш заманның маңдайына сыймаған. Қайран біздің қасиеттай қаранардай жігіттер. Ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған. Қайран біздің қасиеттай қаранардай жігіттер. Біздің елдің жігіттері, жігіттердің сырттаны, кеше өткен ағымдар мен бар.
қайымнан сол қиыншыл замандарды көрген, өз басынан атқарған. Сондықтан да өзінің қасындағы ағайындарға ел жұртына қамқорлық жасап, осы өзінің жастайынан іскерлігінің арқасында мынау ыңғайлы осы елдің тілін тауып, жақынмен араласып білудің арқасында талай нәрсеге қолын жеткізіп, кәсіпкерлікке ие болып, еге болып, осы біздің облысымыздың алдыңғы қатарлы азаматтарының, іскерлердің, кәсіпкерлердің бірі болып жатқанына тек қана өзіне емес, өзінің және отбасына емес, қасындағы жүрген әріптестеріне, ағайын туған бауырларына істеген жақсылықтары мен өзім үшін үлгі етемін. Алла бұйырса, осы аталарымыздың жолдастығы біздің де балаларымыз арқылы жалғасады деген сеніміміз бар. Арекең менің үш қыздан кейінгі туған ұлымның атасы. 1988 жылы құда болдық. Сол құда болған күннен бастап Арекеңнің бүткіл жаңағы балалық шағынан бастап бүткіл әңгімелерінің бәрін естіп, өзім өте бағалаймын. Ол сондай керемет ақ көңіл. Жан жағына шуағын шашып жүретін, халыққа ылғи пайдасын келтіретін, жалғыз әлгі өзің ғана ойламай, төңірегіндегі ағайындарын, туыстарын, жекжаттарын бәрін қаумалап алып жүретін сондай ақ көңіл, ақ пейіл керемет. Мен үшін оны бөлек бауырмын. Біз әкеден жас қалдық. Мен екіден асқан інім 9 айлықта болды. Анамыздың арқасында осындай қалғыз еттік. Құдайға шүкір, інім жетіске толып отыр, жетпіс жасқа құтты болсын. Інім әкенің де рөлін маған жәрдем берген. Әкем де інім. Сол ырзамын айналайын, жетіске толған құтты болсын. Жастық шақты өткіздің. Ағам сол неге шейін өзі екеуміз күйші сақ қозында белесе өтпен тасыйтын, оның бір көзі бір кез. Сондықтан көп нәрселер есте балам енді. 52 жылға мұндан қандай болса, солар екен сондай. Біз не жасадық та біз екеміз бірігіп, ақылдасып жасадық. Ең жаңағы бір кішкентай ғана үтік алатын болсақ та ақылдасып жасадық. Сол бір ақылдасқан әңгімесінде сіз біздің арқасында осындай жағдайға жетіп, мұны қызды ұлды ұяға, қызды қияға шығарып отырмыз. Ал енді мұны қарап тұрсақ, өте шығыпты 22 жыл бірге өмір сүреміз. Кеше ғана үйленген дейміз. 70-ге қапын оны да білмеймін. Әліме осы күні өмір жарды 18-ді адам ұстап жүрем. Керемет жар болды, серігім болды. Тек жар емес, жолдасым болды, ақылшым болды. Бір-бірімізге ақылшым болдық. Бір-бірімізден не істесек те сұрап, бір-бірімізден жаңағы әңгіме айтып, мейіріміз дұрыс па, мейіріміз дұрыс па деп сөйтіп өстік. Біз енді сол өсіріп жатқан бала шағамыз, қазір мұны өз балаларымыз, немерелеріміз, енді шөберелеріміз бар. Біз соларманнан бақыттымыз, ал енді соларман байымыз. Халықтың алғысына бөленіп, ел экономикасының дамуына өз үлесін қосқан 70 деген белеске көтерілген Арап ағамыздың алдағы уақытта да еңбегінің жана беруіне тілектеспіз.